сендер жүресің. Мен жоқта не бітіресің осы? Не бітіргені қалай? Осы үйдің күнделікті шаруасы. Күндізгі тамақ бар, кешкі тамақ бар. Аяруда сабаққа алып барып келіп жатады. Айшат анамызға барып келеді. Айгүл құрбыңмен қалай араласасың? Айгүлмен, Айгүлмен жақсы араласамыз. Кеше ғана кездескенбіз. Айгүлмен араласуыңыз болады. Бізге онымен жақын құрбылардың бірі ғой, неге онымен араласпауым керек? Айгүл құрбыңды күйеу Болатқа басқа еркекпен көрдім. Сірә, сен де кететін шығарсың. Мен ондай нәрсеге уақытым да жоқ. Мен қалайша ондай нәрсе жасаймын? Демек, уақытың болса, сөйтер ме едің? Менің уақытым жоқ ондай нәрсеге. Ондай нәрсе жасай алмаймын. Айгүл туралы олай ойламадым, ол жақсы адам ғой. Оның жеке өміріне қатысуға біздің шамамыз Дер, жоқ. саған Сцена тоқтатылсын. Мамасының рөлін алды. Папасының рөлін. Ол әлі ерте ғой, папасы болды. Жоқ, мына жердегі эпизод. Потом. Жолдасың ба? Жоқ, жоқ, папасы, мама, это третий? Или как это? Жолдас. Жолдасым. Хорошо. Дайте платок. Вон. Вон, вон шар.